12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, эфирде дін және дәстүр хабары. Жат ағым жұртымыз үшін жарасы жазылмаған тақырып. Деструктивті діни бағыттардың соңынан ерген талай отандасымыз Сириядан бірақ шықты. Жүрегімде иманның шамын жағам деп шам еліне аттанғандар көз аштырмас оқ пен оттың ортасында қалды. Дегенмен амалын тауып отанға оралғандар бар. Нақтырақ айтсақ, жусан операциясы арқылы 607 адам Қазақстанға қайтты. Солардың бірі бағдарламамыздың бүгінгі мейманы Ақмарал Алмағанбетова. Қош келдіңіз. Ақмарал ханым, алдымен сізге айтқым келетіні, сіздің бұл сұхбатқа келісім беруіңіз батыл қадам деп білем. Осы сұхбаттың арқасында дінге қызығатын көптеген жастарымыз жат ағымнан сақтанады деген үміттеміз. Тағы да қош келдіңіз. Алдымен өзіңіздің оқиғаңызды айтып өтсеңіз, Сирияға кетуге не түрткі болды? Сирияға кеткен мен білім іздеп, шариғат заңымен тұрғым келіп, қара киім киіп, бетімді жауып, сөйтіп жүргім келеді негізінде. Білім ізденіп, хиджрат жасап, Құран мен сүннет бойынша, қалай енді мен түсінгенім бойынша, өкінішке енді интернет әлеуметтік жерінде отырып білім іздеп, сөйтіп мен адасып кеттім. Түсінікті. Жалпы осы оқиғаны айтсаңыз, бұл қай жылдары болып еді? Кімдерден кеңес алатын едіңіз? Білімді интернеттен бе, әлде мешіттерден де алып тұратын бедіңіз? Және тағы бір мәселе, білімді қай тілде алатын едіңіз? 2009 жылы мен ислам қабылдадым, намаз оқып бастадым. 2013 жылы уже мен уверенно болып енді кетем деп сол жылы августтың аяғында кетіп қалдым семьядан. Семьяны тастап кетіп қалдым Қазақстаннан. Түсінікті. Білімді орыс тілінен алдым, интернеттен. Мешіттерге бармайтынсыз? Мешітке барған емеспін. Мешітке енді өзімше енді мен тәкаппарланып, мешіттерде ондай білімді адамдар жоқ. Біздің имамдар енді олар тек мемлекетке жұмыс атқарады деп осылай мен тәкаппарланып білім алған емеспін мешіттен. Түсінікті. Ал жалпы ол интернеттегі айтылатын уағыздардың, насихаттардың мазмұны қандай еді? Онда қандай сөздер айтылатын еді? Қазақстанға қатысты бір сөздер айтылатын бет, әлде Сирияға шақыртулар болатын бет? Осы жайлы айтып беріңізші кеңірек. Интернетте енді орысша айтқанда призыв видео обращение жасап, хиджрат жасау керексіз, ол енді обязательно деп енді осылай қатты әсер етіп, осылай мен өзімді білмей қалдым қалай кетіп қалғанымды, шын айтсам. Жалғыз кетіп қалдым, мен күйеуімді, балаларымды тастап. Сол жаққа барғанда мен енді үлкен эмоциямен, үлкен эмоциялар болып, ойланып, мен неужели мен енді шариатпен өмір сүрем, енді бәрі айналада аланзан мен болады, енді деп қара киім кие алам, деп паранжамен жүре алам, деп сондай қатты эмоцияда болдым мен бірінші келгендер. Түсінікті. Өзіңіз айттыңыз ғой, отбасымды тастап кеттім деп. Балаларыңыз бар ма еді бұл кезде? Иә, балаларым болды. Үш балам бар. Күйеуім. Екеуміз біраз жыл тұрып келдік, отбасы құрып, 10 жылдай. Түсінікті. Енді аттанар кезде ертең Сирияға барғаннан кейін балаларымды сағынам ғой деген ой бәрібір де болады ғой адамда. Осы ойды қалай жеңдіңіз? Осының бәрін қиып кетуге қандай күш түрткі болып тұр сонда? Көп қиналдым. Я басында осынан қиналып, ойлап, күнде ойлап, жылап, сөйтіп енді сабыр сақтап, енді сөйтіп өмір сүріп келдім сол жақтан. Енді бала, ана балдарды сағынбау үшін енді күйеуге шығып, бала өзім ана жақта бала туғаннан кейін уже оның бәрі сағыныш сезім деген басылған. Уже бүткіл махаббатымды, бүткіл вниманиемді уже кішкентай балаларға бөлінді. Түсінікті.
жалпы осы Сирияға кеткен адамдармен сұхбаттасқан кезде, олар онда бармас бұрын бірнеше жыл тіпті он шақтылап жыл дайындалғанын естейміз. Сізде осындай бір дайындық болды ма? Барамын, ілім үйренем, білім үйренем деген. Мен әуелі жарты жыл бұрын интернеттен сабақ алып, интернеттен білім алып, ойланып жүргенмін. Сирияға кетем деп, бірақ ешкімге де айтқан жоқ басында. Уже мен Сирияға кетіп қалғаннан кейін барып, жолдасыма звондап Қазақстанға айтты, мен Сирияға кеттім деп. Бірақ кетіп баратқанда Қазақстаннан айттым күйеуіме. Мен Египетке кетіп жатырмын білім алуға деп. Жібергісі келген жоқ енді, сөйлесті, бірақ мен айтқан оны тыңдаған емеспін. Түсінікті, яғни Қазақстаннан кетіп бара жатқан кезде, сіздің Сирияға кетіп бара жатқаныңызды отбасыңыз, жақындарыңыз білмейтін еді. Сіз олардың ойынша оқу, білім алуға бара жаттыңыз Мысыр еліне. Солай ғой. Жоқ, мен өзім жақындарыма айтқан емеспін, бірақ тек қана күйеуіме айтып кеттім мен. Бірақ жасырдым. Өзім енді біліп тұрмын Сирияға кетіп бара жатқанымды, бірақ жасырып кетіп қалдым. Уже Сирияға барғаннан кейін Турцияға жетіп, уже границаға жақындағаннан кейін уже звондап айттым күйеуіме. Мен Сирияға кетіп бара жатырмын, Сирияға хиджрат жасап бара жатырмын деп сөйтіп айттым күйеуіме. Ол кездегі жарыңыздың сізге айтқан сөздері қандай еді? Не дегенмен тоқтатуға тырысты ғой бәрібір. Жолдасын ба? Тоқтатқанда айтты ол, жібер енді қайт елге қарай, үйге қарай қайт деп, енді ол біраз сөйлесіп не істеді, бірақ мен тыңдаған жоқпын. Осы мақсатым болды, мен хиджрат, Алланың заңымен тұру, қара киім киіп, осылай еркіндік өмір сүргім келді негізінде. Түсінікті. Білім алып ары қарай. Түсінікті, яғни білімнің көзі Сирияда деп ойладыңыз. Иә. Yeah. Түсінікті, енді ол мемлекетке бару оңай емес. Көптеген тосқауылдар бар, біздің еліміздегі күшті құрылымдар да онда ешкімнің кетіп қалмауын қадағалайды. Яғни онда бару үшін біраз күшті сарп ету керек, біраз қаражат керек деген секілді. Сіздің маршрутыңыз қандай болды? Қалай бардыңыз? Кімнің көмегімен бардыңыз? Мен өзім қаражатты қалтамнан шығардым. Ар жақтан уже Турциядан адам күтіп алып, ары қарай жолды көрсетуші. Жолды көрсетуші. Ол адамдармен қалай байланысып оттыңыз? Қайдан таныстыңыз? Түркиядан қалай күтіп алды сізді олар? Өзім мен жаңа оның алдында айтқандай әлеуметтік жерден білім алып, сондай бір сайт болды бізде. Сол сайттың адамдары, өзінің солардың адамдарынан жол сұрап, олар енді ары қарай уже түсіндіріп, ары қарай жеткізді Сирияға. Уже Турциядан адам күтіп алды. Турциядан неге автобусқа мінгізіп, бір Хатай деген қалаға жеткізіп, одан өздерінің адамдары, таксист деген адамдар болады екен. Сол адам маған байланысқа шығып, сол жақтан күтіп алды. Одан кейін сол уже кішкене қалғанда, уже границаға шамалы қалғанда, сол жақта тастап, уже басқа машина қабылдады. Түсінікті, яғни Түркия арқылы бардыңыз, иә? Иә, yeah, Түркия арқылы. Өзіңіз бе, әлде сіз секілді тағы да өзге адамдар болды ма Қазақстаннан сол кезде? Жоқ, өзім бардым. Түсінікті, енді Сирияға барғаннан кейінгі өмір туралы айтсаңыз, әсіресе алғаш барған кезде қандай әсерде болдыңыз, қандай оқиғалар болды, және ол жерде әйел адамдарға қандай ережелер бар еді? Басында енді шын айтсам, қуанышта болды, өкінішта болды. Өкініш енді балаларымды тастап кеткен үшін, енді осылай жылап, осылай енді не істеп сағынып балаларымды, бір жағынан енді қуанышта болды. Енді ол кезде басында идеология басқа ғой, енді білім басқа, өзім убеждениялардың да басқа болды. Мен енді Алланың жеріне келдім, хиджрат жасадым деген сияқты. Енді мұсылмандық жер, енді осында білім алып, ары қарай осыны до конца осы жерде өмір сүремін ғой деп осылай осындай оймен жүрдім. Басында енді бәрі жақсы болған. Ай сайын бізге енді жұмыс істемей тұрып, ай сайын ақша төленді, үй қара нелер бәрі не бесплатно, үйлер бәрі енді ештеме квартираға ештеме төлеген жоқпыз. Басында енді әйел адамдар ояқта, ол жақта
үйде отырған негізінде. Бірақ андай уже 2015-тен бастап уже ояқта кәдімгідей исламдық мемлекет құра бастады. Содан кейін жұмыста енді әйел адамдарға тек басыным арабтар, араб әйелдер жұмыс істеді ол жақта деген махкама деген жерлер болды. Содан кейін енді бір көп мектептер болды, сол жақта әйел адамдарға жұмыс істеуге болатын еді. Түсінікті. Енді мерзімдерін нақтылап алайықшы. Сіз 2009 жылдан бастап исламға қызыға бастадым дедіңіз, иә? Ал Сирияға кеткен мерзіміңіз қашан еді? 2013 жыл. 2013 жыл, яғни 4 жылдың ішінде кетіп қалдыңыз. Солай. Ал Сирияда қанша уақыт өткіздіңіз? 6 жыл. Сирияда 6 жыл болдыңыз. Түсінікті. Біз өзге де Сирияға барып, қайтадан елге оралған адамдармен сұхбаттасқан кезде, олардың көбі онда күйеулерімен барғанын айтады. Ал сіз отбасыңызсыз, бір өзіңіз барыпсыз. Әйел адамға Сирияға жалғыз өзі бару қалай болды? Қиындығы егесе болған жоқ па? Енді моральдық шынын айтсам, қиындау болды, қиын болды. Енді сейім, балалар мен қоштасу, енді маған енді шынына келгенде өте қиын болған. Түсінікті. Ал Сириядағы балалардың тағдыры қандай? Балаларды ата-анасынан алып кету сынды жағдайлар болды ма? Ата-анасынан алып кету ер балаларды алып кететін еді. Ондай әскерлік жерлерге балаларды, кішкентай балаларды 9 жастан бастап, даже 8 жасынан бастап уже не оружие ұстап үйрететін еді негізі. Сондай дайындыққа сондай өздерінің заңдары болған. Енді уже ойлайсың да, неге 8 жастан бастап деп. Неге жер хотя бы 20 жастан уже ойлана бастайсың, ол енді дұрыс емес сияқты ғой деп сөйтіп жүргеніміз негізінде. Түсінікті. Енді жеке мәселеме кірікті демеңіз. Өзіңіздің әңгімеңізден мынадай бір сауал туындап отыр. Қазақстанда кетіп бара жатқан кезде балаларымды сағынбас үшін Сирияда жаңа отбасым болады, жаңа балаларым болады деген ой болды сізде өзіңіздің айтуыңызша. Онда сіздің отбасыңыз болды ма? Иә, болды. Болды. Ондағы отбасылық жағдай қалай еді? Отбасыңызбен қарым-қатынас қалай болатын еді? Жалпы әйелдердің таңнан кешке дейінгі күні қалай өтетін еді? Әйелдер немен айналысады онда? Әйелдер енді басым үйде отырған. Мен өзім үйде отырып, бала бағып, тамағымды пісіріп, енді үй шаруаларын істеп, жасап жүргенмін. Күйеуімді енді мен күнде көріп, ондай жағдай болған жоқ бізде. Ол бір айға кетіп қалады, сосын келеді 2-3 күнге, қайтып бір айға кетіп қалады соғысуға. Солай мен өмірім өтті сол жақта. Баламен алданып, әйтеуір. Сол бомбадан бомба енді ол жақта қорқынышта болды. Мен негізінде вообще ойладым, мен жете алмай шығармын Қазақстанға. Сол жақта өліп қалып, бомба астында сөйтіп, екі баланы басынып, мен екі балама переживать етіп сөйтіп жүргенмін. Түсінікті. Енді барлық адамдардың өмірі құнды, дегенмен әйелдер мен балаларды ерекше қорғау жазылмаған заң секілді ғой. Басты құндылық. Жалпы осы соғыс алаңында, жалпы жаңа сіз айтқан бомба, автоматтардан әйелдердің қонысы, яғни қоныстанған жері аулақта ма еді, қауіпсіз аймаққа орналасып едіңіздер? Иә. Қалаға енді көшіп, осылай енді қауіпсіз жерге көшіп, енді өмірімізді сақтап, әрекет жасап сөйтіп жүргеніміз. Балаларымыздың өмірімізді сақтап, қаладан қалаға көшіп, одан кейін уже қаланың бәрін алып болғаннан кейін уже жерде қалған жоқ шынына келгенде. Уже қалатын безопасный жер да өте аз болған. Түсінікті. Тағы бір сауал. Елімізден тек сіз емес, көптеген адамдардың сол жаққа кетіп қалғанын естейміз. Сіз онда барған кезде өзіңіз секілді қазақтарды іздедіңіз бе? Егер іздеген болсаңыз, олар сізге онда бекер келдің, келмеуің керек еді деген сынды мазмұнда сөздер айтты ма? Ондай сөздер енді айтылған емес. Бірақ қазақтар енді бір-бірімізге көмектесіп, жанашып, сөйтіп жүрген. Арабтарға қарағанда, басқа ұлтқа қарағанда біздің қазақтар енді даже не только қазақтың әйелдеріне
басқа ұлттық Кавказ әйелдеріне қарап, басқа араб, даже араб әйелдерге қарап, көмек қаражат көрсететін еді біздің қазақтардың адамдары. Түсінікті. Енді өздері Қазақстаннан барып тұрғанда, оларда өзгелерге көмектесетін қаражат қайдан бар? Мен де ол жағын білмеймін. Ал сіздерде материалдық бір мұқтаждықтар болған жоқ па? Зат сатып алуға қатысты, азық түлікке қатысты бір аштық деген сынды жағдайлар болды ма, болмады ма? Иә, зат азық түлік деген сияқты енді. Өз әйелдер болатын еді, бізде болды, әйелдер үйден тамақ пісіріп, осылай енді неше түрлі булочкандай, печен нәрселерді пісіріп, магазинге тапсырып сататын еді. А так айтып тұрмын ғой, бізге ай сайын қаражат бөлінді. Қаражат бөлінді. Ал ол қаражат тек бас кезінде ме, әлде сіз 6 жыл болдым дедіңіз ғой, сол 6 жыл бойы бөлініп келді ме? Ол енді бәрі бас кезінде болған. Ары қарай уже енді ол жақта айтып тұрмын, жақсы адамдар да болған, енді қаражат бөліп, көмектесіп сондай адамдар негізінде болған ол жақта. Түсінікті. Енді мынадай сауал. Сирияға барғаныңыз қателік екенін қай уақытта түсіндіңіз? Қазақстанға қайту туралы ой алғаш рет қашан келді? 2016 жылы, нет, жоқ, 2017 жылы бастап уже ойлана бастадым. Ол жақта енді көп әділсіздік, сосын адамдарды өлтіру деген заңсыз өлтіру адамдарды көп сондай случайлар болған. Уже ойлана бастайсың, неге балаларды олар прям заставлять етеді, да? Заставлять етеді күттай балаларды, қолдарына автомат ұстатқызып, неге әскерлік жерге апарып, сояқта ол бала енді әкешесін көрмей, сояқта 3 айлап, 4 айлап, даже 6 айлап сояқта жүре беретін. Содан енді ойлана бастайсың. Сосын көп енді ояқта әйел адамдарға, басынан енді біз енді русскоязычный болып саналамыз ғой, енді переселенс деп мигранттарды жақтыртпай, уже сонда уже өздерінің қылықтарын көрсетіп, өздерін енді былай қарасаң орысша айтқандай вся правда уже наружу было видно. Олардың басында енді олар иә вежливый, добрый, енді сондай мейірімді болып көрінетін, а уже ары қарай олар уже өтте өзінің жестокий екендерін, действительно нағыз террорист екендерін уже көрсете бастады. Сонда уже ойланасың, қандай не, қай жерге мен келдім, не үшін келдім мен вообще. Уже сол кезде уже көзімді ашып ойлана бастадым мен. Түсінікті. Қазақстанға қайтқыңыз келетінін бірінші кімге айттыңыз? Шынын айтсам, мен ешкімге де айтқан жоқпын, бірақ ішімде бәрін сақтадым, бәрінен жасырып, басынан уже соңғы кездері уже көп даже әңгіме айтып, біреумен даже көршілермен даже сөйлесуге де қорқатын едім. Неге десеңіз, ол жақта егерде біліп қалса, сол сен кетіп қалғың келгенді, или там басқа жаңағы Турцияға шыққанды, или еліне қайтып барғанды сондай біліп қалса, онда сразу өлтіріп тастайтын еді. Уже біраз ондай случайлар болып бізде көзіміздің алдында. Яғни еліңе қайтқың келетіні туралы тіс жарсаң, жазасы ату өлім болады. Түсінікті. Ал жалпы енді осындай қорқынышта үрейде жүрдіңіз, еліңізге оралғыңыз келетінін ешкімге айтқан жоқсыз. Дегенмен оралу үшін бәрібір де бір амал, әрекеттер жасау керек болды ғой. Сіз қандай амалдар жасадыңыз? Мен жағы неге қазақшасы білмеймін, де пустыняға шығып, жағы неге ояқта өздерінің адамдары бар екен, мал бағатын. Сояқтан сол адамдарға шығып, қайта-қайта сұрап, жол қалай өтуге болады екен курдтарға. Мен білдім, что курд арқылы шығып кетуге болады екен деп. Лагерь для беженцев дейді ғой, сондай лагерьге шығып, әйтеуір сол жақтан әйтеуір томаларыма, жақындарыма хабарласып, көмек сұрап, сөйтем, ары қарай шығып кетем, сондай оймен болдым. Ол жақтан шығып кетуге болатын еді, бірақ ол жерден қауіпсіздік, ояқта миналар көп болды. Сосын біліп қалса, анау адам айтып қойса деп
сен өлтірстамайды мекен, мен өлтірстамайды мекен, ешкен сондай қорқынышпен жүрген едім. Бірақ енді Алланың қалауымен бір жақсы адам кездесіп, жолды енді бай сразу енді айтқан жоқ, көрсеткен жоқ жол, міне осылай жүрес, осылай жүрес деп, бір мынандай числода мынандай уақытын берді, мынандай уақытта келесі мына жаққа деп. Сол күндерді әйтеуір санап, бір апта уақыт берді. Бір аптан әйтеуір сол әрен өттіп, сол ана жаңағы кісі айтқан жерге келіп сондай уақытта. Сосын қарасам, ақасы мен жалғыз емеспін. Біраз адамдарды жинап алған екен ана кісі. 50 шақты адам болып жиналып, сөйтіп жолға шығып кеттік. Түсінікті. Енді далалықта, шөл далада мал бағатын адамдар сізге көмектескенін түсінгенім бойынша. Ол адамдарды шөл далаға шығып бірден тауып алдыңыз ба? Әлде бір байланыстарыңыз арқылы іздедіңіз бе сонда? Жоқ, өзім тауып алдым. Өзім тауып алдым. Өзім шығып айдалаға күтіп, біраз таңертеңнен кешке дейін күтіп, сол әйтеуір тауып алдым. Қазақстанға қайтар жолда қандай қиындықтар болды? Және жусан операциясына қалай іліктіңіз? Курдтарға барғанда бізді лагерь Ләберіз деген жерге жіберген. Сол жақтан бізге первый необходимый қаражаттарды көрсетіп, клеончатый палатка беріп, сол клеончатый палатканы құрып, сол жақта 5 ай өмір сүрдік. Сосын тумаларымызға, әр каждыйымыз тумаларымызға хабарласып, осылай міне Сириядан шығып кеттік, енді жағы неден, ИГИЛ-дан шығып кеттік, енді біз қазымын аяқтамыз деп, әйтеуір бәріміз жалынып, жылап, әйтеуір алып кетіміздер бізді деп, осылай жалынып жүргеніміз. Түсінікті. Сосын, арғарай уже Қазақстаннан представители мейттің адамдары келіп, әйтеуір біздің базаға салып, базаға тіркеліп, уақытша паспорт жасап, бізге сондай қаражат көрсетіп, әйтеуір көмек көрсетіп, поддержка беріп, моральный даже поддержка беріп келіп, лагерьдің ішіне кіріп, жағдайларымызды көріп, қалай тұрватсыңдар, тамақтарыңыз бар ма деп сұраған көмек, жақсы көмектесіп, әйтеуір шамалы, әйтеуір сабыр сақтандар, енді міне-міне алып кетеміз, кішкене сабыр сақтандар, енді бір жылап, туған ағаларымызды көргенде сөйтіп қуанып, бір жағынан жылайсың, бір жағынан қуанасың, әйтеуір өстіп, әйтеуір содан кейін барып, уже жанымыз тынышталып, шынына келді, мен өзім жүрегім тынышталып, одан кейін уже қуанышпен тек күндерді санап, қашан алып кетеді екен біздерді, қашан алып кетеді екен деп сөйтіп жүргеніміз. Түсінікті, яғни Қазақстанның өкілдері келіп, көмектесетіндерін айтты. Ал сол қашқындарға арналған лагерьде сіз қанша уақыт өткіздіңіз? Сириядан кетіп, Қазақстанға оралу үшін екі аралықта қанша уақыт өтті? 5 ай. 5 ай күттіңіз? Түсінікті. Ал енді Қазақстанға қайта оралғаннан кейінгі өмір туралы айтсаңыз, бұрынғы өмірге қайтадан үйрену оңай болды ма? Әлде бой үйрете алмай жүрдіңіз бе? Басыңызда қандай ойлар болды? Және отбасыңызбен, әсіресе балаларыңызбен қайтадан қауышу сәті туралы айтсаңыз? Басында енді келгенде, шынын айтсам, үйрене салмай, адамдарды көргім келмей, сөйткен магазинге әйтер, тез-тез барып келем, тез-тез үйге қайтқым келіп, қашып кеткім келіп жүр. Үйге қарай. Үйге келем, күніз ағына үйде отырам, шықпа, ешқаяққа. Білмеймін, бір түрлі ұялып па, қорқып па. Бірақ жәмедеп енді міне Алланың қалауымен сосын ары қарай жұмысқа тұрып, жұмыс жасап енді. Сосын тумаларым енді басында енді былай енді бір түрлі қарап, енді не істей алмадым, қабылдай алмадым ма. Одан кейін мен өзім уже алдыма мақсат қойып, тырбынып, енді әрекет жасап, енді ондай өзім қателіктеріме енді қайтпайым деп сондай мақсат қойып алдыма. Жәмедеп уже қазір уже бір жыл болып қалды келгеніне елге. Қазір уже жақсы бәрі. Жұмысқа тұрып, әйтеуір обществомен араласып, адамдармен араласып, сөйлесіп, балалармен кездесіп, апта сайын балалармен де кездесем. Жақсы бәрі де.
тумаларымды да беттерін қарат қойдым. Енді олар көріп, енді мынау шынымен де енді біздің Ақмарал енді шынымен де қателеген түсінген шығар деп өстіп бәрін амалмен көрсетіп қана енді сөйтіп қазір енді жақсы болып келе жатырмын. Енді басында енді өте қиын болды. Түсінікті. Даже депрессияға кетіп қалған да жағдайлар да болды сондай. Бірақ қазір міне әйтеуір қиыншылықпен бәрі де оңай емес қой ол өмірде. Сол енді қазір бәрі де жақсы. Аллаға шүкір. Түсінікті. Бағана сөз басында жусан операциясы арқылы елімізге Қазақстанға 607 адам оралған біз айтып өттік. Дегенмен сіз айттыңыз, онда өзге елдердің де өкілдері көп дедіңіз. Әсіресе мұндай мәселе біз көршілес Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінде де бар екенін білеміз. Сіз кімдермен бірге қаштыңыз? Біздің Қазақстанның өкілдері сынды өзге елдердің де өкілдері өз азаматтарын алып кетіп жатты ма? Басқа елдің бе? Жоқ. Тек қана Қазақстан келіп, көмек көрсетіп, сөйтіп алып кеткен. Басқа елдер енді Қырғызстан көп не басқа елдерінде азаматтарда болды бізде лагерьде. Европадан, Америка, Россия, Россия деген енді СНГ, Украина, бәрі енді Кавказ, Европадан көп адамдар болды тоже. Енді ең бірінші алып кеткен көмек көрсетіп ол Қазақстан мемлекеті. Бізді алып баратқанда мен айтып тұрмын, олар жылап басқа азаматтың адамдары жылап, несте бізді де алып кетсе екен осылай деп. Мә, қандай бақытты адамдарсыңдар деп осылай бізді шығарып салды. Түсінікті. Елімізге оралғаннан кейінгі қазіргі өмірді айттыңыз, қалыптасып келе жатырмын, бой үйретіп келе жатырмын, жұмысқа да орналастым дедіңіз. Иә, иә. Жалпы шеттен оралған, яғни Сириядан оралған отандастарымызға қатысты түрлі шаралар өтетінін білеміз. Мәселен, осы аптада сіздерді демалысқа алып шыққалы жатқан, табиғат аясына алып шыққалы жатқан естідім. Мұнда бас қосып тұрасыздар ма? Сіздерге қамқорлық қандай? Осы туралы айтсаңыз. Қамқорлық енді көп көмек көрсетілді үкіметтен. Балаларымды алып кету іс қозғалғанда тоже біраз құжаттармен көмектесіп, біраз жүрген енді көмек көрсетіп. Сосын я басымызды арасында анда-санда қосып кездесіп тұрамыз. Енді қазір енді мен осыным ойым басқада қазір жұмыс атқарып осылай енді жүрген. Қазір енді бәрі де жақсы. Қазір енді жаңа өмір, жаңа Қазақстанда деген сияқты солай мақсат қойып енді солай өмір сүргім келеді ары қарай. Қателіктеріме оралмай қатты өкіндім енді мен. Біраз ол қателігімді түсінем дегенше енді біраз сынақтан өтіп, біраз қиыншылық көрген. Сосын барып уже қателіктерімді түсініп, уже тәубеме келіп, не істеп қойдым мен деп. Түсінікті. Елге оралғаннан кейін бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бекіткен имамдарымыз бар, ұстаздарымыз бар. Олармен жүздестіңіз бе? Әлде дін тақырыбына мүлде жоламайым деп шештіңіз бе? Жоқ, кездесемін. Арасында болады енді қазір біздің традиционный енді дәстүрлі ислам, иә, бізде Қазақстан дәстүрлі ислам, ол қазір кітаптарды оқып жатырмын. Енді Абу Ханиф деген біз не жақсы үлкен ғалым болған. Енді біздің Қазақстан енді Абу Ханиф бойынша, Абу Ханиф мазхаб бойынша дінді ұстанады екен. Соны әйтеуір зерттеп оқып, кітаптарды оқып жүріп енді мен ойлаймын, мә, мынау үлкен ғалымның, мен осында келгенде Қазақстанға, мә, мынау біздің Қазақстан мынандай үлкен ғалымның акасты несін мазхабын ұстанып солай жүр ме екен деп. Басында оның алдында 10 жыл бұрын қарасақ ондай бізде жағдай болған емес Қазақстанда. Енді редко енді қазір қарасаң даже ресторан, кафе халал ашылған, мектептер де ашылған қыздарға арнап. Қазір біраз өзгеріс бізде Қазақстанға, Аллаға шүкір. Қазіргі күн жақсы, өте жақсы. Ана 10 жыл бұрын күндерді салыстырсаң, кәдімгі бізде қазір Қазақстанда дін дамып жатыр екен. Яғни дінге қатысты қандай да бір сауал туындаса, ресми
біздің еліміздің имамдарынан аласыз, сеттен, интернеттен іздемейсіз. Түсінікті. Ақмарал ханым, бағдарламамыз соңына да таяп қалды. Жалпы дінге қызығып жүрген іні сіңлілеріңізге айтатын қандай кеңес ақылыңыз бар? Мен беретін кеңесім енді білім алатын алдында енді жақсылап ойлансын, қай жерден білім алатын, қандай сайттан, әлеуметтік жерден білім алған, мен не советую, потому что ол жақта анадан оқисын, адасып кетесін, соңында адасып кетеді екен адам. Түсінікті, Ақмарал ханым, уақыт бөліп, сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіремін. Қадірлі көрермен, дін және дәстүр хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман, сау болыңыздар.